Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар! Сіздермен бірге Алматы экономикалық колледжінің география пәнінің оқытушысы Дана Нұргелдіқызы. Сіздермен бүгін біздің жаңа тақырыбымыз ғаламдық проблемалардың негізгі шешу жолдары. Алдыңғы өткен сабақтарда біз сіздермен ғаламдық проблемалардың түрлерімен танысқан болатынбыз. Бүгін біз сіздермен сол ғаламдық проблемалардың қалай шешуге болатынын жайлы түсіндіретін боламын. Ең алдымен ғаламдық проблема бұл жерде пайда болуына әсер ететін негізгі факторларды айтайық. Ол жаппай қырып жоятын қару түрлерін молайтуы нәтижесінде адамзат өркениетінің тіршілігіне қауіп төнуі, адамның шаруашылық әрекетінің табиғи ортаға кері ықпал ету арқылы экологиялық жағдайдың нашарлануы, табиғат ресурстары пайдаланудың күрт өсуі және де тағы да сол сияқты факторларды айтуымызға болады. Ғаламдық мәселелердегі басымдылықтары. Яғни бұл жерде ғаламдық мәселелердің негізгі жалпы тараған түрлері көрсетілген. Ең бірінші ол бейбітшілік және қарусыздандыру мәселесі, экологиялық мәселелер, демографиялық, энергетикалық, шикізаттық, азық-түлік, дүниежүзілік мұхит ресурстарын пайдалану, ғарышты бейбіт жолмен бағындыру және де дамушы елдердің артта қалуын жою. Осы тақырыптар бойынша біз сіздермен бүгін жаңа сабағымызды бастайтын боламыз. Бейбітшілік және қарусыздандыру мәселесі. Қазіргі кезде жер шарында бейбітшілікті сақтау және дүниежүзілік соғысқа жол бермеу аса маңызды орын алады. Жер шарында жинақталған қару-жарақтың ең соңғы үлгілері санаулы сағаттарда миллиондаған адамдардың өмірмен қоштасуына жеткілікті. Және де қазіргі кезде үшінші дүниежүзілік соғыстың алдын алу мәселесі адамзат мәселесіндегі басымдылық танытатын ең маңызды мәселе болып отыр. 20-шы ғасырдың екінші жартысында ядролық қару пайда болды. Соның салдарынан әлемге бүкіл мемлекетті тіпті құрлықты жойып жіберетін қауіп төнді. Яғни барлық заманауи өмірді жойып жіберетін күші бар қару. Яғни осындай мәселелерді біз болдырмау үшін оның негізгі шешуге болатын жолдардың бірнеше түрін ұсынамыз. Ол ең біріншісі, ядролық және химиялық қаруларға өте қатаң бақылау орнату. Екіншісі, қаруландыруды және де қаруларды сатуды қысқарту, әскери шығындар мен қарулы күштердің санын қысқарту. Яғни осындай жолдармен біз бейбіт өмірдің сақталуына кішкене болса да өз үлесімізді қосатын едік. Келесі ол экологиялық мәселе, яғни табиғатты иррационалды пайдалану және де адам әрекетінің қалдықтарымен ластануының нәтижесіндегі жаһандық экологиялық жүйенің тозуы, яғни деградацияға ұшырау. Қазіргі кезде экологиялық мәселелер ол өте өзекті болып отырған, барлық салада қамтылып отырған негізгі мәселе болып саналады. Себебі өндірістің, экономиканың және де шаруашылықтың пайда болу нәтижесінде экология ғылымы енгізілген болатын. Яғни экология табиғаттың ластануына жауап беретін ғылымдардың ең негізгісі болып табылады. Бұл мәселелерді шешу үшін қоғамдық өндіріс процесінде табиғи ресурстарды пайдалану оңтайландыру, табиғатты адам әрекетінен теріс салдарынан қорғау, халықтың экологиялық қауіпсіздігін қамтамасыз ету және ерекше қорғалатын аумақтарды құру. Яғни ерекше қорғалатын аумақтар дегеніміз бұл көптеген ұлттық парктер, саябақтар және де қорық-қорықшаларды біз көбейтіп жетілдіріп отыруымыз. Демографиялық мәселе, яғни қазіргі кезде демографиялық мәселе бұл көптеген ірі алып мемлекеттердің ішінде өте өзекті болып отырған мәселелердің бірі болып саналады. Демографиялық мәселеге халық санының артуынан басқа ұрбандалу, босқындар және ұлт арасындағы қарым-қатынастар жатады. Жер шарында адам санының өсуі шикізатты пайдалану мөлшерінің артуына ықпал етеді. Дамушы елдердегі демографиялық жарылыс пен дамыған елдердегі демографиялық дағдарыс. Демографиялық жарылыс және де демографиялық дағдарыс дегеніміз ең алдымен демографиялық жарылыс бұл мемлекеттердегі халық санының күрт өсіп кету көрсеткіші болып табылады. Және оған кері процесс ол демографиялық дағдарыс. Яғни халық санының туу көрсеткішінің азаю деңгейін көрсетеді. Оны шешу мәселелері шынайы ойластырылған демографиялық саясат жүргізу. Яғни қазіргі кезде көптеген мемлекеттерде осындай саясат жүргізілу үстінде. Яғни
көптеген үлкен алып мемлекеттерді, немесе Үндістан, Бангладеш және де Қытай мемлекеттерінде отбасын құру кезіндегі оны бала жоспарлау сияқты көптеген саясат түрлерін айтуымызға болады. Энергетика және де шикізат мәселесі. Бұл жерде адамзаттың тіршілігі мен шаруашылық әрекетінде қажетті ресурстармен қамтамасыз ететін негізгі шикізат болып саналады. Адамзаттың шикізатты пайдалану ауқымы мен деңгейі қоғамның әлеуметтік-экономикалық қажеттіліктерімен анықталады. Яғни шикізат түріне сұраныс жер шарындағы халық санының өсуімен, өндірістің қарқынды дамуымен байланысты болып саналады. Оның негізгі шешу жолдары: шикізат түрлерін жасанды материалдармен алмастыру, металл сынықтарын қайта қорыту, екінші рет өңдеу, баламалы энергия көздерін кеңінен пайдалану. Ол күн сәулесі жердің күші, толқындардың күші, толысу жердің энергиясы болып табылады, және де атом энергетикасын дамыту. Азық-түлік мәселесі. Қазіргі кезде азық-түлік мәселесі көптеген даму үстіндегі мемлекеттерде және де артта қалушы мемлекеттердің ең негізгі мәселелері болып отыр. Азық-түлік мәселесін ауқымды және де өзекті дәрежесін айқындауда негізге алынатын көрсеткіштің бірі адамның қалыпты тіршілік етуі үшін қажетті энергия мөлшері. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бойынша әлемде 0,8-ден 1,2 миллиард адам аштық пен ашаршылықта өмір сүреді. Аштықтан жыл сайын 13-18 миллион арасында адам көз жұмады. Шешу жолдары: агроклиматтық қорлардың мүмкіндігін пайдалану. Яғни бұл жерде агроклимат дегеніміз әртүрлі ауыл шаруашылық дағдыларды көбейту болып саналады. Генетика және селекция жаңалықтарын кеңінен қолдану, интенсивті жол, экстенсивті жол, жасыл революция, тиімді дақылдар өсіру, ел арасындағы экономикалық кедергілерді азайту және ұлтаралық бірлестікті дамыту. Келесі, дүниежүзілік мұхит ресурстарын пайдалану мәселесі. Қазіргі кезде жер шарында тіршілік үшін дүниежүзілік мұхиттың алатын орны ерекше. Себебі дүниежүзілік мұхит қазіргі уақытта табиғат ресурстарының, басқа да биологиялық ресурстардың ең негізгі ошағы болып отыр. Себебі қазіргі кезде дүниежүзілік мұхитта адамның қажеттілігін қандыратын көптеген ресурстар, биологиялық, энергетикалық және де басқа да көптеген ресурстар осы қазіргі кезде дүниежүзілік мұхитта кездеседі. Дүниежүзілік мұхиттың ғаламдық мәселесін туындатуға себепші болып отыр және де қазіргі оған дәлел мұхит суының ластануы және биологиялық өнімдердің төмендеуі болып саналады. Оның негізгі шешу жолдары: теңіз шаруашылығының дүниежүзілік құрамын құру, яғни бұл жерде мұнай өндіру, балық аулау, рекреациялық аймақтарды бөлу болып саналады. Одан кейін порттық өндірістік кешендердің инфрақұрылымын жаңарту, дүниежүзілік мұхит суын ластанудан қорғау. Біріккен ұлттар ұйымының теңіз құқығы жөніндегі 1982 жылы қабылданған теңіз хартиясы конвенциясын қарап шығу, әскери сынақтарды болдырмау және де ядро қалдықтарды төкпеу. Келесі, ғарышты бейбіт жолмен бағындыру мәселесі. Ғарыш жаһандық орта, адамзаттың ортақ мұрасы. Қарудың барлық түрлерін сынау планетаға бірден қауіп төндіруі мүмкін. Сол арқылы ғарыш кеңістігі қоңыстар тасталып ластанады. Ғарыш кеңістігін ғарыш қалдықтарына тазарту адам алдында тұрған өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Оны шешу жолдары: ғарыштық кеңістікті демилитаризациялау және де ғарыштық кеңістікті игеруді халықаралық ынтымақтастықта жүзеге асыру. Дамушы елдерде артта қалудың алдын алу мәселесі. Қазіргі кезде бізде артта қалушы мемлекеттер әлі де бар және де олар әлем халқының жартысынан көбі кедейлік пен кедейшілікте өмір сүреді. Мұны басқару формасының ең соңғысы артта қалушылық деп есептеуге болады. Кейбір елдерде жан басына шыққанда табысы күніне 1 доллардан кем болып саналады. Артта қалған елдер третий мир, яғни үшінші әлем, Африка, Азия, Латын Америкасы мен мұхиттық аралдағы бұрынғы колония немесе жартылай колония болған елдердің шартты түрдегі жиыны. Бұл мемлекеттер: тропиктік Африка, бұл жерде Гвинея, Эфиопия, Чад, Того, Танзания, Сомали, Батыс Сахара және де Азияда Камбоджа, Лаос, Латын Америкасында Гаити, Гватемала,
Гвиана, Гондурас және тағы да басқалары. Үшінші әлем әлі күнге әлеуметтік-экономикалық шаруашылық даму барысы туралы мәселелер шешілмеген елдер тобы болып саналады. 40-қа жуық мемлекет Біріккен ұлттар ұйымының есептеуі бойынша артта қалған елдер категориясында. Бұған аталған елдермен қосымша Ауғанстан, Бангладеш, Лаос, Гаити кіреді. Шешу жолдары. Артта қалған елдерге арнап халықаралық көмек бағдарламасын құру және де оны жүзеге асыру, тегін экономикалық және қаржылық көмек көрсету, өндірістік кәсіпорындар, ауруханалар және де мектептер салу. Сіздерге тапсырма. Жоғарыда аталып өткен мәселелерді шешу жолдары бойынша өз ұсыныстарыңызды келтіріңіздер. Сіздердің назарларыңызға көп рахмет. Сіздерге барлық мәлімет ұнады деген ойдамын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.